Мамыр айынан бастап болашақ сарбаздар отан алдындағы борышын көрші облыстарда өтей алады. Ұлттық ұланның шығыс қолбасшылығы осындай шешім қабылдады. Енді Ертіс өңірінен әскерге шақырылған жігіттер Семей және Өскемен маңындағы бөлімдерге баруына мүмкіндік бар. Ал Шығыс Қазақстан облысының жастарына міндетін жергілікті әскери бөлімдерде өтеуіне болады. Басты мақсат бір жылдық әскери қызметті қауіпсіз және қолайлы өткізуге жағдай жасау. Сала мамандарының айтуынша, бұл ережеге әзірге сарбаздардың көктемгі әскери шақырылымына қатысты. Мамыр маусым айларында павлодарлық әскери құрылымдарға 100-ден астам жауынгер қабылданады деп күтілуде. Сарбаз бен ата-анасына бұл біріншіден өте қатты жеңілдік деп ойлаймын. Себебі әр ата-ананың бір арманы деп ойлаймын. Себебі мына жерде көбісінің қойылатын сұрақтары анам баламызды көргіміз келеді деген сияқты сұрақтар қойылады. Сол кезде баласын көруге қиындық туғызбай осындай қолайлы жағдай ұсынып отыр ұлттық ұлан қатарынан. Өз жерінде қызмет атқару бір абырой деп есептеймін.